батыс африкадағы бенин мемлекетінде ұн 10 жарылып жүзден астам адам қаза тапты жараланғандардың саны 200-ден асады оқиға елдің ең ірі қаласы катонудың қоқыс өртейтін полигонда болған Оның алып партиясы сапасы нашар болғандықтан кеденде тәркіленіп кейін жою үшін полигонға өтіліпті. алайда жергілікті халық жаппай қалған бөлігін жинап алуға қалған бөлігін жинап алуға әрекеттенген жарылыс сол кезде болып отыр мамандардың айтуынша жабығыдыстың ыдыстың бір текше метр көлемінде оның мөлшері 50 грамнан аспаса өрт шыққан кезде ол жарылуы мүмкін егер ол мөлшерден асса оның жайғана ғана жанып кетеді екен